Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы жүргізушісі мен Бағжан Нұғманы. Студиямызда қонақта Авангард командасының ойыншысы Айқын Думанұлы. Қош келдіңіз. Қош көрдік, қайырлы күн, құрметті ТВК 6 каналының құрметті көрермендері. Мен өзім жеке таныстыра кететін болсам, мен Айтқан Айқын Думанұлы, Шығыс Қазақстан облысы, қазіргі Абай облысы, Ұржар ауданы, Қауымбай ауылында Шырайлы Алакөлдің жағасында туып өстім. Жақсы, алғашқы сауалым спорт саласына келуіңізге не себеп болды? Спортқа деген қызығушылығыңыз қай кезден басталды? Спортқа келуім ең үлкен себепкерлердің бірі ол менің әкем. Әкем мен 14 жасқа толған кезде өзіміздің Нұржар ауданында Енсебаев Асқарбек деген бұрынғы Қайраттың ойыншысы, қазір спорт комплексте тренер, сол кісіге апарып мені футболға алып келген болатын. Сол кезден бастап футболға қызығушылығым арта бастады. Тамаша. Спорт түрі, соның ішінде неліктен футбол ойынын таңдадыңыз? Футбол мен ең алғашқы көрген спорттарымның бірі, және өзіме ұнайды. Футболда әрқашан қозғалыс бар, әрқашан ойлау бар, алға ұмтылу бар. Сол жағынан футбол көбірек ұнады маған, сондықтан футболды таңдадым. Жақсы, ендігі сауалым, Авангард командасы жайлы айтып өтсеңіз, неліктен Авангард атауы берілген? Авангард командасы ол футзалдан осы Семейдегі әуесқойлар арасындағы команда. Авангард командасы неліктен Авангард деп аталған себебі, Авангард дегеніміз ол, мысалға, соғыс кезінде армияның алдында тұратын қатарды ең алғы шепті Авангард деп аталады. Сондықтан ол команданың атын Авангард деп қойған. Біз әрқашан алдыңғы шепте жүру үшін, тек алдыға ұмтылу үшін, тек жеңіске ұмтылу үшін Авангард деп аталған. Түсінікті. Қарсыластарыңыз жайлы айта отырсаңыз? Қарсыластарымыз осы Семейдегі әуесқой командалар, бәрі мықты жақсы командалар. Ойын жағынан да, тактика жағынан да өте мықты командалар бар. Мықты жарыстарда да өнер көрсетіп жүрген, жүлделі жақсы лигаларда өнер көрсетіп жүрген командалар. Жақсы, сіз үшін өткен ең ерекше матч жайында айтсаңыз. Мен үшін ең ерекше өткен матч ол, мен Ұржар ауданында ойнадым деп айттым ғой сөзімде. Сол кезде мен ол командадан кетіп Алматы қаласына барып ойнаған болатын. Үлкен футбол. Сол үлкен футболда Арсенал деген команда ойнадым. Сол командада ПФЛ деген лигада ойнадық. Сол лигада ол өте қиын лигалардың бірі. Әр группаның өзінде 20-дан астам команда бар. Сол группада ең соңғы матч бізде Парасат деген командамен болатын. Сол команданы егер біз ұтатын болсақ, біз группадан шығатын едік. Бұл бірінші ең алғаш дебютім болатын ПФЛ-ға қатысқан. Мен ойыным дұрыс шықпай жүрді, тренер де ренжулі болды. Сосын біз Парасат деген командаға өкінішке орай ұтылдық 4-0. Бірақ сол ойында мен білмедім ойыным жүрді. Шыны керек сол кезде бір жағынан күлкілі, енді айтуға да мысалға бізде тренеріміз Иван Владиславович деген орыс кісі болды. Сол кісі бүткіл команда игроктарын соңынан жинап, есеп 4-0 бүткіл команданың игроктарына айғайлап ұрысқан болады. Сол арада бәрін ұрысып тұрып, менің атымды атап тұрып, мақтаған еді, сенің ғана ойының жүрді, молодец деп ше. Сонда бір жағынан жылауға да келмейді, күле алмайсың, бір жағынан ұтылып тұрсың, бір жағынан тренер мақтап тұр дегендей. Солай ең өзіме жүрегім ыстық матч сол болды. Содан кейін менің лигадағы, командадағы орным үлкейіп, командада менің ойыным жүрді деуге болады ары қарай. Содан бастап сол ойыннан кейін. Жақсы, әуесқойлар арасында жарақат алу қаупі қаншалықты жоғары? Мысалға мен Алматыда ойнап жүргенде Арсенал командасында, ол кезде әуесқойлар арасында жарақат алу аз еді өте. Өйткені балалар өте жинақы ойнайтын Алматы қаласында болғаннан. Ал қазір осы Семейде көрінесе жарақат алулар көбейеді, өйткені футзалда ағаш жерде ойнағаннан кейін құлаған кезде травмалар, жарақаттар өте көп болады. Жақсы, ендігі сауалым, спорт саласында үлгі тұтатын адамыңыз бар ма? Спорт саласында үлгі тұтатын адамым ең алғашқы бапкерім Енсебаев Асқарбек. Енсебаев Асқарбекті бір ауыз айта кететін болсам, ол кісі бұрынғы Қайрат ойыншысы, өте мықты ойнаған, бірақ бір мәселелерге байланысты, жарақаттарға байланысты футболды қойған. Сол кісіні өзім футбол саласында үлгі тұтамын.
Қазір ол кісі тренер, менің алғашқы тренерім, әрине, ол кісіні үлгі тұтам футболда, осы спорт түрінде. Тамаша, футболдан бөлек қандай спорт түрімен айналысасыз? Осы уақытқа дейін футболдан басқа баскетбол, волейбол деген үлімен айналыса беретін, бірақ қазір қойған мақсатым осы футзал ойынында бір мақсатыма өзім жету болғандықтан тек футболмен ғана айналысып жүрмін қазір. Тек осыған қане өз дейінді қой үшін. Жақсы, жарыстар қаншалықты жиі ұйымдастырылып тұрады? Жарыстар өте жиі ұйымдастырылып тұрады. Қазір мысалы Авангард командасы Абай лигасына өнер көрсетіп жүр. Группадан шықты, жақында 1-4 болады. Содан кейін лига басталады, Абай лигасы басталады. Қазір Абай кубогы болып жатыр. Сол біткеннен соң сәл үзіліс беріледі де Абай лигасы басталады. Жақсы, Арсенал командасында ойыншы болған кезіңіздегі ауқымды жарыстар жөнінде айтсаңыз. Мен Арсеналда ойналған кезде сол PFL деген лига, біз бірінші мен келген кездегі дебютымда группадан шықпай қалдық өкінішке орай, бірақ екінші рет қатысқан кезде біз группадан шығып, жақсы ойындар көрсетіп, үшінші орынның жүлдегері болғанбыз. Маған сол үшінші орнымыз өте ыстық, өйткені дебют бір жағынан алғашқы орын. Біз одан бөлекте аудандық, қалалық жарыстарда ұтып жүрдік, жүлделі орындар алып жүрдік, бірақ ең жақын ыстық үлкен жеңістердің бірі сол үшінші орын болады. Ұстаздарыңыз жайында айтып кетсеңіз. Ұстаздарым, бапкерлерім жайында болса, Алматы қаласында Арсенал деген командада ойнадым деп айттым ғой, сол командада ол кісі орыс болатын, Иван Владиславович деген кісі, мен ең алғаш күнге дайындыққа келгеннен бастап ыстық лебіз көрсеткен кісілердің бірі. Соңына дейін маған сеніп, тіпті мен позицияма дейін ауыстырып қойып беріп, әрқашан жеке алып қалып тренер істетіп сөйткен кісілердің бірі болатын. Маған үлкен сенім артқан кісілердің бірі болатын. Сол кісі жайлы, сол кісі енді өте мықты кісі болатын. Ол кісінде тоже денсаулығына байланысты футболды қойып тренер болып жүр қазірде. Жақсы, жастардың осындай футбол ойындарына қызығушылығы қандай деңгейде деп ойлайсыз? Жастардың футболға деген қызығушылығы өте үлкен деңгейде деп ойлаймын Қазақстанда. Тек соған көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Тек көңіл бөлінген жағдайда ғана орысша айтқанда условия қойылса, жасалса, біздің Қазақстаннан мықты ойыншылар шығады. Әлем деңгейіндегі мықты ойыншылар шығады деп ойлаймын. Тамаша, сіздің пікіріңізше қаламызда футбол ойыны қаншалықты дамыған? Біздің қаламызда футбол ойыны өте жақсы дамыған. Жарыстар көп болады, командалар мықты. Тек қана үлкен футболда ғана бізде бір минусы бар. Шығыс Қазақстаннан, қазіргі Абай облысынан үлкен лигаға деген үлкен бір команданың шықпай тұрғаны болмаса, қалғандары жақсы деңгейде деп ойлаймын. Жақсы, осы уақытқа дейінгі жеткен жетістіктеріңізбен бөлісе отырсаңыз. Осы уақытқа жеткен жетістіктерім өте көп. Соның ең үлкені айтып кеткенімдей сол Алматы қаласында болған, үшінші орын алған кезіміз. Сол одан басқа да облыстарда, аудандық деңгейлерде, қалалық деңгейлерде жүлделер алып жүрдік. Бірақ ыстығы сол болды ең үлкен жеңістерім бір лигадағы. Түсінікті, алдағы уақытқа құрған жоспарыңызбен бөліссеңіз. Алдағы қойған жоспарым осы футзалдан өзімнің алдына қойған мақсатыма жету. Мен осы Семейге келген кезде Енсебаев Асқарбек ағам өте қатты көмек көрсеткен болатын. Мені осы Алтай командасына үлкен футболдан өзі сөйлесіп кіргізіп берген болатын. Сол командада ойнап жүрдім, бірақ бір белгілі бір себептерге байланысты мен үлкен футболмен уақытша қош айтыстым деуге болады. Тек қазір бүткіл ойым, бүткіл зейінім футзалда болып отыр. Футзалдан алда қойған мақсаттарға жету керек болып тұр қазір мақсат. Жақсы, сұхбат соңында көрермендеріңізге деген жылы лебізіңіз болса? Көрермендерге деген жылы лебізім күз кезінде, қазіргі күз айында ағаштан жапырақ түсу керек көрермендердің көңіл күйлері емес. Сондықтан көңіл күйлеріңіз әрқашан жайдары ашық болсын, көңіл күйлеріңіз түспесін, әрқашан қуанышты жүріңіздер. Және сөз соңында менің апам мен ағамның, апам мен туған ағамның туған күндері еді, келе жатыр. Сол кісілерді туған күндерімен құттықтасам, әрқашан денсаулықтарыңыз мықты болсын, алдыға қойған арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Ең беледі, Алла тағалам екі дүниенің бақытын нәсіп етсін, ауырмай сырқамай өстіп арамызда күліп ойнап жүре беріңіздер.
Вақт бөліп келгеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмысыңызға тек қана табыс тілейміз. Осымен бізге берілген уақыттан келесі кездескенше аман сау болыңыздар.